Assalamu alaikum alaşırtı, esen ve yer Türk'tün ırpaqtarı. Qayırlı gün, kürmetti tele körermendер tikeli eferde jaña tolqın aqparattıq sauqtıq bağdarlaması. Bugün 14-cü Nauriz, amal merekesi körüsü günü kuttu bolsın. Yaqın batırmen, däl bugün özleriniz bayqağanday merekelik şığarılım. Bugünkü efer burınğı eferden özgeşe bolmaqşı, nege desengizder? Өйткені біз бүгін сіздер үшін көптеген тосын сыйлар дайындадық, сондықтан құрметті көрермендер, бәріне дайын болыңыздар. Ең бастысы алдағы 2 сағатты бізбен бірге көтеріңгі көңіл күйде бүгінгі мерекені қарсы алыңыздар. Яқын батты көрмен, тікелей эфирдегі хабарымызды жалғастырайық. Бүгін өздеріңізге белгілі уәде еткендей, бүгінгі эфир бұрынғы эфирден өзгерек, неге десеңіздер, біз дәл бүгін, дәл осы көрісу мерекесі аясында өзіміздің маңғаз маңғыстаулық әріптестерімізбен тікелей теле қосылымға шығатын боламыз. Сондықтан барлық көрермендерді, әсіресе дәл осы бүгінгі мерекеге шын қуанған көрермендерді эфир алдына жайғасуға шақырамыз. Иә, дәл осы 14 Наурыздан басталған мереке 22 Наурызға дейін біз басқа да өңірдің теле арналарымен бірге тікелей эфирде қауышатын боламыз. Сондықтан осы алдағы күндер шын нағыз мерекеге ұласпақ. Енді жақын батырмен дәл бүгінгі біздің енді Маңғыстау телеарнасына тікелей қосылымға қосылатынымызды ескерттік. Бірнеше уақыттан кейін міндетті түрде өзіміздің әріптестерімізбен тікелей байланысқа шығамыз. Ал бүгінгі өзіміздің дәстүрімізге айналған күн сауалдарына құлақ түре отырыңыздар. Осы күн сауалында арнайы Маңғыстау телеарнасымен бірлесіп шығатын болғандықтан күн сауалында Маңғыстау облысына байланысты сұрақтарды қостық. Ендеше назар аударыңыздар, бірінші сұрағымыз Маңғыстаудың ең биік нүктесі. Ал келесі сұрақ отпан сөзінің мағынасы. Сондай-ақ үшінші сұрағымыз Қырғызстанның ең биік нүктесі. Ал төртінші сұрақ Қазақстанның ең үлкен мұздығы. Сондай-ақ бесінші сұрақ командалық көкпардан әлем чемпионаты алғаш рет қашан болды? Дәл осы сұрақтарға дұрыс әрі нақты сондай-ақ жылдам жауап беретін болсаңыз, біздің бүгінгі сыйымыз Түркістан музыкалық драма театрына арналған дәл осындай билетіміз бар. Райымбек Сейтметов атындағы театрдағы қойылымның біріне барып, өзіңіз қалаған қойылымды тамашалай аласыздар. Иә, қымбатты көрермен, жалпы бүгінгі күн өте мерекелік көңілге толы, мерекелік шығарылым өздеріңізге белгілі, өйткені дәл бүгін көрісу күні. Жалпы бұл мереке ең алғаш осы қалай айтсақ болады, екі жұрттың, жалпы қазақ халқының бір-біріне алғысын айтып, аманшылығын біліп, қыстан қалай шықтың деп өздеріңізге белгілі, көктем деген бұл енді жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің ұзағырар сәті. Бүгін жалпы көрісу күні деп жатырмыз. 14-ші Наурызда еліміздің батыс өңірлері Наурыз мейрамының басы көрісу мерекесін атап өтіп жатыр. Бұл күнді амал мерекесі деп те атайды. Халық қыстан аман есен шыққанына, көктемге аяқ басып, туған туысқандарына көрші көлемімен жүздескеніне қуанып, қол алысып, төс қағысатын сәт, бір-біріне деген араздық өкпе ренішті ұмытып, амандық тілеседі. Иә, мерекенің шығу тарихы анық болмағанымен мәні көпшілікке аян. Бұл күні жасы кішілер, жасы үлкен әулеттегі үлкендерге амандық саулық тілеп, үй-үйді аралайды екен. Кішкене балалар әр үйден кәдесі алып, әр адам міндетті түрде үш үйдің есігін ашу керек деген де түсінік бар екен. Жалпы қылтиған көк көктемнен хабар беріп, сар даланың кеудесін самал керіп, жұмыр жердің бетіне жыл айналып, Қазақстан жетіпті амал еліп дегіміз келіп тұр. Енді жақын бат түрімен осы айтулы мерекені біздің Түркістан қаласының тұрғындарда өзінше тойлап жатыр. Жалпы бұл көрісудің тарихы қандай екен? Әл қазір енді біздің әріптесіміз Жансая Болат дәл осы Түркістан қаласының халқымен бірге дәл осы мерекені қарсы алып жатыр. Ендеше бірге тамашалайық. 14-ші Наурыз көрісу күні. Кең даланы ен жайлаған бабаларымыз үшін қыстан аман шығудың маңызы зор болған. Ал көктем келіп, жер ана жаңарған шақта бір-бірімен сағынысып жүздескен. Айдан аман, жылдан есен шығуына тәубе етіп, дастархан жайған. Ең бастысы көрісу кезінде адамдар арадағы өкпе ренішті ұмытып, ағайын туыстың амандығын тілеген. Көрісу мейрамы ислам моңғол кезеңдеріне дейін сонау көне түркі замандардан қалған. Ислам діні жетпеген сібір түркілерінде де осыған ұқсас мейрам бар. Мәселен, Якутияда саха бауырларымыз маусым айының 22-24 жұлдызында ұлттық мерекесін тойлайды. Ол саах деп аталады. Аудармасы молшылық сөзі. Бұл күні ұлттық ойындар ойналып, ұлттық тағамдар пісіріліп, келген қонақтар қымызбен аласталады. Көктемнің шығуы жаңа күнді қарсы алумен басталады деп есептейді. Халық далаға шығып, бір-бірімен қол ұстасып, дөңгеленіп тұрады.
өлең жырларын айтып күнді қарсалады. Сонымен қатар оғыздарда әсіресе Анадолы түріктерінде көрісу мерекесі бар. Жастар үлкендердің қолын сүйіп маңдайына тигізеді. Балаларға үлкендер тиын-тебен, кәмпит, бауырсақ береді. Көрісу айты Атырау, Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе облысының кей аудандарында, Қарақалпақстан, Түркменстан қазақтарында, Ресей Федерациясының Саратов, Самара, Орынбор, Астрахан аймақтарында сақталған. 14 наурыз күні басталған көрісу мейрамы бір ай бойына тойланбақ. Я қымбат көрермен, Келифедегі хабарымыз әрмен қарай жалғастырамыз. Өздеріңізге белгілі, жаңа хабарлап өткендей, біздің енді осы апта мерекелік апта болғандықтан, осы аптада әр өңірдегі, әр аймақтағы өзіміздің дәл осындай әріптестерімізбен тікелей эфирге шығатын боламыз. Естеріңізге сала кетейік, дәл бүгін біз Маңғыстау телеарнасымен тікелей қосылымға шығамыз. Ал алдағы күндері біз Павлодар, Жамбыл, Орал және Шымкент қаласының телеарналарымен тікелей байланысқа қосылатын боламыз. Иә, негізінде біздің Түркістан облыс болғалы бері тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Түркістан қаласының облыс орталығы атану құрметіне орай республикамыздағы өзге облыс әкімдіктері біздің Түркістанға жаңа облыс орталығына бір-бір ғимараттан салып сыйға тартатын үрдіс болған еді. Осымен Ақтөбе облысы мысалы Әзірет Сұлтан қорығындағы мәдени демалыс нысанын салып берді. Атырау облысы ашық аспан астындағы мәдени тарихи мұражайды Шығыс Қазақстан облысы әуенді субұрқақ сыйлаған болатын. Тиісінше Солтүстік Қазақстан облысы олимпиадалық резервті дайындайтын арнайы облыстық спорт мектебін Жамбыл облысы Әзірет Сұлтан қорығына мәдени тарихи визит орталығын салып берген. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысы тарихи киелі орындар орталығының құрылысын жүргізіп, сонымен қатар Қостанай облысы Қазақстан халықтары ассамблеясының ғимаратын ал Қызылорда облысы Шығыс моншасын Түркістанға сыйға тартқан болатын. Ал енді біз тілге тиек еткен дәл бүгін бізбен тікелей байланысқа шығатын Маңғаз маңғыстаулықтар Маңғыстау облысының әкімдігі Түркістан қаласына амфитеатр сыйға тартқан болатын. Иә, амфитеатр қазіргі таңда Байбұрт және Тәукехан көшелерінің арасында, яғни Түркістан қаласының орталық бөлігінде тарихи орталықта орналасқан. Жалпы ЮНЕСКО көрсететін Қожа Ахмет Яссауи мешітінің қорық аймағына тікелей жақын жерде орналасқан, ауданы 1 гектарға жуық учаскені қамтиды. Иә, шынымен де амфитеатрға барсаң, өзіңнің бір көне грек елдерінде жүрген сияқты бір театрдың таңға жайып, керемет бір сезімге бөленесің десең де болады, бір рух беретінде сияқты. Иә, шынымен де біздің әр облыстың Түркістан қаласына тартқан тартуы қаланың көркіне көрік қосып, шырайына шырай қосып десек қателеспейміз. Тамаша, бәрекелі, дәл осындай керемет көтеріңгі көңіл күйдегі әсем әнді бірге тыңдадық. Енді қымбат көрермен, телефондағы хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Иә, құрметті көрермен, біз сіздерге мерекелік шығарылым дәл осы апта бойы жалғасады деп бекерден бекер айтып жатқан жоқпыз. Өйткені бұл мереке біздің бүкіл Қазақстанда, бүкіл елімізде тойланбақшы. Өйткені президент Қасым Жомарт Тоқаев тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында көктем мерекесі Наурыз мейрамының мазмұнын байыта түсетін тұжырымдама жасауды ұсынған болатын. Енді ел президентінің бекіткен заңына сәйкес, енді 14-ші наурыз көрісу күні, 15-ші наурыз жайлау күні. Сондай-ақ 16-ші наурыз шежіре күні, 17-ші наурыз тарихқа тағзым күні деп бекітілді. Ал осы айдың 18-ші наурызы игістер күні, ал 19-ші наурыз шымырлық пен шеберлік күні. Сондай-ақ 20-ші наурыз зияткерлік күні, 21-ші наурыз ұлттық тағамдар күні. Ал 22-ші наурыз баршамызға белгілі ұлыстың ұлы күні. Сондай-ақ 23-ші наурыз жоралғы күні деп жоспарланған екен. Ендеше осы апта сізбен біздің көңіл күйіміз өте жоғары болып, ұлттық танымға бай, бір мәдени, рухани демалыс болсын деп тілейміз. Иә, қымбатты көрермен, осы алдағы жоспарлаған мерекелік көңіл күйді ең бастысы біздің арнамен, біздің бағдарламамен қарсы алыңыздар. Қазіргі таңда мысалы осы ұлттық киімдерге байланысты біздің жастардың да сұранысы, қызығушылығы бір өте қызық десек те болады, иә? Иә, шынымен де біздің осы қазақ дәстүрге лайық мерекелер осы күндері кең етек жайып, қазақ арасында қайтадан қалай айтсақ болады, жаңарып, жаңғырған нұсқада ортамызға келіп жатыр. Енді осыған орай, енді осы сөзімізге дәлел Түркістан қаласында орналасқан оқушылар сарайында Түркістан қаласының бір топ жалынды жастары, жас бүлдіршіндері де осы бүгінгі мерекені қарсы алған екен. Ендіше біздің әріптесіміз Дамира қазір сол мерекелік шарадан тікелей қосылымға шықпақшы. Ендіше Дамира, сөз сенде. Дәмсіз
таңға қояды. Оқушылар сарайында бұл мереке қайырымдылық шарасы ретінде өтіп жатыр екен. Толығырақ білу үшін біз дәл қазір осы білім ордасының директоры Индира Сарқытқызынан сұрап көреміз. Сәлеметсіз бе? Бір жасыңызбен. Саламатсыз ба? Мереке құтты болсын. Бүгін мынау көрісу күнін тойлаудамыз оқушылар сарайында. Пенденің аузы аққа дегенше, малдың аузы шөпке дегенше демекші, мынау қыстан аман есен шыққанымызға тәубамызды келтіріп, осы оқушылар сарайында жастарға деген бір тәрбиенің бір түрі ғой бұл. Көрсін, үйренсін. Осында бізде керемет мерекеміз бар, көрісу мерекесі бар. Осы күні наурыздың алғашқы қадам басқан күні. Сол орайда біз мынау ұлт мұрасы ұрпақ жүрегінде атты мерекемізді мында жүргізіп жатырмыз. Өзіңіз көргендей мынау қыстан шықтық деп қалған бауырсақ, мынау шелпек тәттілерді таратып, сонымен осы оқушылар сарайының қонақтарына біз қазір тарту етудеміз. Енді бұл мереке қайырымдылық шарасы ретінде өтіп жатыр екен, сол туралы толығырақ айта кетсеңіз. Қайырымдылық шарасы иә сол ретінде өтіп жатыр. Мына бізде жақын жерде мектептеріміз бар, инклюзивті мектептеріміз бар. Сол балаларды осында шақырып, енді өз тарапынан жүре алмағандығынан автобус жалдап осында шақыртып, осындай мерекені тойласын. Біздің мақсатымыз бір жадыратып, сол балалардың бір күлкісін көзінде жанарында күлкі болсын деп. Не Наурыз мерекесі ғой. Сол үшін біз осында шараны ұйымдастырған едік. Көп рахмет. Тағы да қыстан аман есен шығуыңызбен құттықтаймын. Ал қымбатты телекөрермендер, міне өздеріңіз көріп тұрғандай оқушылар сарайындағы мереке осындай концепттік бағдарламамен жалғасын тауып жатыр. Енді көрісу мерекесі, амал мерекесімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Нұрсұлтан, Рыскүл, сендерді де бүгінгі бір жастарымен құттықтаймын. Мендегі бар ақпарат осы. Сөз өздеріңде. Я, рахмет, Дамира, мереке керемет көңіл күй, жастармен бірге дәл осындай жасты жалынды оқушылармен қарсы алғаныңа біз де қуаныштымыз. Мереке құтты болсын. Шынымен де бұл Түркістанда бір жаңадан, жаңа шат ойланып жатқан мереке десек те болады. Ал осындай мерекені оқушылардың бойына дәл осы бастан үйрету бұл өте тамаша деп түсінеміз. Сондықтан дәл осындай мереке жалғаса берсін дегіміз келеді. Бәрекелді, қыр гүліндей жайқалған ару қыздарымыздың құрметіне шырқалған әсем ән. Ал Рыскүл, қалай әнін адыма? Шынымен де Сәукеле әнін тыңдап, кішкене көңіл күйіміз көтеріліп қалды десек те болады. Дәл осындай жастардың әнге, мәдениетке, осындай тарихқа, сондай ақ этнография саласына қызығып, дәл осылай жаңғыртып жатқаны бұл өте үлкен қуаныш деп білеміз. Иә, Рыскүл, дұрыс айтасың. Енді жалпы 14-ші Наурыз күні басталатын көрісу мейрамы жыл бойы өз жалғасын табады. Көрісуде ауылда болмай, ауылға енді келген адамды көрген кезде амандық сауықтан кейін бір жасыңмен деп қол алысуымыз керек. Иә, таң лебімен, таң атысымен қазанда бұрқырап пісіп жатқан бауырсақтың иісі көрісу күнінің белгісі іспетті. Әр үйдің үлкендері оянып, дастарханын толтырып, көрісіп шығатын бала шағаны күтіп отырады. 14-ші Наурыз күні күн шыққанда есігі ішінен құлыптаулы тұрған үй болмайды. Бәрінің есігі ашық, үй жинаулы, дастарханы мол болып тұру керек екен. Жалпы шаттық пен қуанышқа, ақ батамен молшылыққа толы бұл мерекеде мәре сере болған жұрт осы қарқынмен жаңа жылды 2022 Наурыз мерекесін қарсы алады. Иә, ендеше біздің түркістандықтарға біздің әріптесіміз көшеге шығып арнайы тілші ретінде сауалнама жүргізген екен. Ендеше соны бірге тамашалайық. 14 март көрісу күні, оны айтпасақ та білеміз. Оны біз үйдегілер болып күнде тойлап, бір-біріміздің бет көрісіп жүрген адамдармен бір-бірімізді кешіріп, және де оларға өкпе ренішімізді кешіріп, және де тек қана жақсылыққа үміттеніп, көктемнің алғашқы күні болған соң бір-бірімізді кешіруге дайынбыз. 14 Наурыз негізі қазақ дәстүрде бар нәрсе, ол көрісу күні. Көрісу күнінде жаңағы бір-біріне ренішісі бар адамдар, не болмаса жақын туыстармен бір-бірімен жаңағы
ас дайындап, асқа шақырып, солай бір-бірінен кешірім алысқан. Көрісу күні деп соны айтады. Бір-бірімізбен аман есен осы көктемге жаңа жылға шықтық деп, бір-бірімізбен жақсылықпен көрсек деп, көрсеміз сол. Жалпы қаншалықты тойлайсыздар? Отбасылық мереке ма бұл сіздер үшін? Әрине отбасылық мереке. Көктемнің өзі отбасылық мереке. Біздің жаңа жылымыз Қазақтың жаңа жылы Наурыз. 14 Наурыз күні көрісу мерекесі. Оның мағынасы қыста өткеннен кейін, қиын қыстауда өткеннен кейін көрші бауырласпен көрісу, ағайындармен көрісу, жағдай сұрау, ренішті ұмыту сол. Ол біздің отбасыда тойланбайды. Көрісу күні дегеніміз ол адамдар бір-бірінен кешірім сұрап, барлығы бір-бірін қонаққа шақыратын күн екен. Негізі былай қарап тұрсақ, бұл күнді атап өту өте күшті деп есептеймін. Себебі адамдар бір-бірімен тез тіл табысып, өздерін бір-біріне кешіріп, мысалға қазіргі кезде қонақжайлық деген жойылып бара жатыр ғой бара-бара. Сол себепті осы күнді атап өтуге кеңес беремін. Тамаша, бәрекелді, қала халқынан да мерекелік көңілге сезіліп тұр. Жалпы Ырысгүл, бүгін енді эфир біткеннен кейін жұмыс уақытынан соң өзім қазір ойлап тұрмын, өзімнің жақындарымды, жақын жуық достарымды бүгінгі мерекемен құттықтап шығамау. Иә, шынымен де негізі осы көрісу күнін тағы да мен зерттеп-зерделеп ғалымдардың пікірін оқығанымда, көрісу күнінде түске дейін міндетті түрде үшеге барып шығу керек екен. Енді біздің бүгін кішкене жағдайымыз болмай қалды, десе де бүгін жұмыстан кейін шынымен де бір үш үйдің есігін ашып, кіріп, көрісіп, өзімнің жақсы лебізімді, ақ тілегімді білдіріп шықсам деп тұрмын. Яқымбат түрімен біз жоғарыда өте еткендей дәл қазір тікелей эфирде өзіміздің маңғыстаулық әріптестерімізбен бүгінгі мереке қарсаңында тікелей қосылуға дайынбыз. Иә, ендеше бізді қазір режиссерларымыз қосса Маңғыстаумен телекөпірімізді бастасақ, ол жақтағы ағайын жұрт қалай тойлап жатыр екен мерекені. Бүгінгі мерекелік көңіл күйді бірге қалыптастырайық, бірге қарсы алайық. Ал ассалаумағалейкум, ойы терең 42 Маңғыстау, 360 әулиеге мекен болған Маңғыстау, 7 жұрт келіп, 7 жұрт қайтқан киелі Маңғыстауға қасиетті қала Түркістаннан жалынды сәлем. Ой, бәрекелді. Қайырлы күн, әріптестер, түркі әлемінің бесігі, рухани астана, Түркістандыға ғайын амансыздар ма? Майлығиян, 362 әулиелі мекен Маңғыстаудан ыстық сәлем жолдаймыз. Халық арасындағы Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда пір бекет деген қанатты сөз қос өңірдің киелілігін аңғартады. Ендеше айдан аман, жылдан есен болайық. Өткен күнге салауат айтып, өкпе реніш ұмытылатын шақ. Амал келді, жыл келді әлеумет. Мереке құтты болсын. Амал, айшықты мейрам, алашқа ортақ мәні бар күн. Наурыз жыл басы десек, көрісу күні Наурыздың бастауы. Дәл осы күні өздеріңізбен телекөпір арқылы тікелей эфирде жүздескенімізге біз бек қуаныштымыз. Амал күні қазағым көріседі, көрісі бұл көненің желіседі. Жасың құтты болсын деп жамырасып, ақ ниетпен адал бол деседі. Көріседі көңілдер жібісін деп, көріседі тассын ырысын деп, көріседі көк мұзда жібісін деп, көріседі оң болсын ырысын деп. Ендеше амал туралы тарихтан сыр шертіп, мерекенің мәнін айтып беру үшін біз студиямызға қонақтарымыз келіп отыр. Меймандарымыз бен таныстырып өтсем, Отыншы Көшбаев, өлкетанушы ағамыз, және Зейнетулла Қосынбаев, айтыскер ақынымыз келіп отыр. Ерен еңбегі үшін медалі Қазақстанның мәдениет қайраткері Дарын сыйлығының лауреаты, айтыскер ақын Мелс Қосынбаевтың бауыры Зейнетулла Қосынбаев. Қош келдіңіздер, мереке құтты болсын Отыншаға. Жыл жасыңыз құтты болсын. Аға, енді дәл қазір телекөпір арқылы түркістандық ағайын, жалпы қазақ жұртшылығы бізді көріп отыр. Енді бұл мейрамның маңыздылығы мен ерекшелігін атап өтсеңіз. Жалпы Наурыз мерекесі қазақ үшін бір ең бір керемет мерекелердің біреуі. Елдің асыға күтетін, қыстың қары кетіп, көктем келіп, адамның аузы аққа тиетін уақыттар ғой енді бар. Енді осы жерлерде бүкіл мұсылман, ислам әлемі осындай Наурыз мерекесінің ортақ мерекені осы Наурыздың 22-сі күні барып тойлайды. Бірақ осы біздің маңғыстаулықтар осы мерекені
Özge aymaktar siyakta 22'sinde emes, Nauruzun 14'ü günü toylaydı. Bu tek kana Mangistau'a emes, negizinde mina Batıs Kazakistan'a tän bolgan nerse edi. Endi osı jerde zaŋda sorak tuwadı go. Bir elimiz, dasturimiz, bir dabimiz, bir bırak nege osı Batıs Kazakistanlıktar, sonun içinde Mangistau'luktar Nauruzun 14'ü günü toylaydı. Bu da elde bir sır jatırma bu kanda nege baylanıstı, bu 14'ünde baylanıstı toylanıp ketti degen zaŋda sorak tuwat. Endi köptögen bir direkterge bizge jetken aŋızdarga süyensek sındığında da bu Nauruzda 14'ünde toylau öte ertede başsalgan bilemiz. Mısalga kadir tek kana biz Maŋgıstauga emes, bükül Kazakstanga belgili arkeolog Andrey Astarev degen bar. Osı Maŋgıstaudun kır sırın tügül tarihi orundarды zerttep jürgen. Sonun bir deректеринде ежелги түркүлөрдүн kalendarında bizler kusab 7 gündükler emes, 9 gündüklerden bastaydı eken. 4 sikilga bölüngen. Osu 9 gündükten en bastauı kıstın en kıska künnen bastalıp 23-ci aytkanda 90'dan Nauruzun 14'ne deyin sorular degende, Nauruzun 14'nen keyin japıraktan eseyi, köktemden keliu degen de bastaydı eken ежелги түркүлөр. Belki bizge osu bir 14'ünde toylau sol kezimlerden bastau aldı mı? Bastau aldı mı? Degen barıp oytuamız. Al endi ekinci bir tağı bir aytatınımız, osu bizdin Maŋgıstauluktardın başka aymaktarga karaganda künü keşege deyin aylar atauın, şındığında da o jıldız atauı, sol eskişe atap kel. Күнү кечеге дейин, ошо бериге дейин биздердин мына жаш кезимизде, бала кезимизде кез келген жашыл күн адамдар айларды мисалга дәлү, өт, амал, сәүр, саратан, зауза, әсет, сүмбіле, мизан, акрап, кауш жеди деп атайтын. Энди осыган байланысты биздин ортамызда сакталган makal metinler de öte göre. Mesela akrab, kavuz, kere hortanda tavuz, tavuz degen siyakta, sünbile de su suyut, tarazda tan suyut degen sözler bizim yenimizde elin güdün saktandı. Yine osuran kara oturan vaktinde bizim Maŋgıstaulıklar sol ежелден Türkü kalıklarındağı saktalgan 14'ünde toylaudu özümüzde saktap kaldık. Ali endi ikinci tağımı delil giltiretin bu adım olsak, 1869 жылы Санкт-Петербург қаласында Будагып деген ғалымның осы Батыс Қазақстан халықтарының қазақ халықтарының этнографиясы дәстүрі жөнінде жазылған еңбектері бар. Осы еңбектерінде Батыс Қазақстанда жаңағы 22-де 2-ші Наурызда тойлайтын мерекеден басқа одан onu onçaktığın burun toylanan Kazbek Nauruzu bolgan деп айтат. Ал сол Kazbek Nauruzunun өзі былай қараған уақытта қазіргі біздің тойлап жүрген осы уақытымызға дәлел. Енді шындығында да осы біздің Маңғыстаулықтар осы бір дәстүрді ұмытып алмай ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп күні бүгінге дейін міне келіп отыр. Енді бұл мейрам бұрындары отыншаға батыс аймақтары тойлайтын еді. Қазір ауқымы маңызы кеңейіп республикалық дәрежеге бүткіл алаштықтар, қазақстандықтар тойлап жатыр. Енді соның бір дәлелі дәл бүгінгі телекөпір түркістандық әріптестеріміздің қолға алған дәл қазір бағдарламасында отырмыз. Енді Нұрсұлтан Рыскүл, біз қойғымыз келетін сауал әлде алда жеткілікті, ал сіздерді қызықтырған мейрамға қатысты сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға мүмкіндік бар. Ағамыздан жауап алуға болады. Я шынымен де біз сіздерді қазір жақсы естіп тұрмыз, сіздерді көріп біз өте қатты қуанып отырмыз. Шынымен көрісу күні болып отыр. Енді осы мерекеде негізінде Отпантаудың басында от жағылып бұрын ақындар небір жырлар оқитын, дәл қазір сол үрдіс жалғасып жатыр ма екен? Рахмет сауалыңызға. Бұл енді айналайын жыл сайын осының басында Отпантаудың басында осы бүкіл Маңғыстаулықтар бастап қазірде Маңғыстаулықтар болғанмен артынан осы Қазақстанның жан жағынан тіпті шетелдіктер де келіп осы Наурыз мерекесін бізбен бірге тойлайтын еді.
Bayıl arini künü geçe gana osu otpan tağıdın basında osu Nauruz merekesi bir ruudan ekinci ruuga jañağa tapsıratın jañağa nesi rasimi öttü. Bırak keng kölemde bayıl ötken jok. Onun sebebi özlerimiz bilesindir. Künü geçe gana elimizde bolup ötken kantar okuyası eldin äli jarası jaqla koygan jok. Osuğan baylanıstı bir jaq osunday bir kasiretke kayga şolunup jatkan waktında bizdin minyakta jatıp toy toylap jatkanımızdın özü kelesi bizde de olup keyinge kaldırılıp otur. Осы түсті әңгімемізге тұр қойып, түркістандықтар Маңғыстау халқы амал мерекесін қалай тойлайтын жайлы дайындаған бейнесюжетіміз бар еді. Иә, сюжетте жоғарыда Рыскүл әріптесіміздің қойған сауалына да жауап бар. Күніше Наурыздың 13-ші күні Қаратаудың ең биік шоқысы Отпан тауда бірлік оты жағылды. Зер салайық. Маңғыстау өңірінде амал мерекесін тойлау ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүр. Таң бозынан ауыл жастар үлкендерге ағайын туысқа барып, жақсы тілек айтып, төс қағыстырып көрсетеді. Жұртшылық жыл жақсылығымен келсін деп бір-біріне игі тілек білдіреді. Алдын ала үйдің іші сыртында залап сандық түбіндегі таза киімдерді шығарып, жылды жақсы көңілмен, ізгі ниетпен бастайды. Наурыз көже дайындалып, өкпе ренішті ұмытылады. Сый-сияпат ұсыну да осы мейрамның еншісінде. Әлгі қазан толы ет басып жатады, бауырсақ пісіп жатады, дастархан жасаулы тұрады. Есіктен кішкентай көршінің балалары жүгіріп келіп, көрісіп, бәріне бақытты бол, алғысын айтып, ұстарын толтырып, конфетін беріп, сөйтіп, сосын сол көршілердегі жас кішілер келіп көрісіп бастайды. Сонда кетіп бара жатырып, айтады жігіттер көрісіп кетіп бара жатырып, ой, керемет ет шығып жатыр, соңыра ет жеуге келеміз деп. Айтып бара жатады. Сонда кешке дейін бір таусылмайтын керемет мереке болады ғой. Сонда амал күні пісірілген астың дәмі, немесе сол сияқты наурыздық деп атады етті, ал шыбат, ақ мол болсын деген сөз бар ғой енді. Ақ сол тасып төгіліп атады сол күні әйтеуір. Әлгі уыз керемет болып пісіп тұрады. Осының барлығы Маңғыстау өңіріндегі, Маңғыстаудың малды өңірі көшпелі шаруашылықпен айналысты. Олақта өндіріс ештеңе болған жоқ, бірақ та сол салт дәстүрді сол күйінде саф алтында ештеңесін өзгертпей сақталып кетті. Мен кішкентай күнімде, бала күнімде қандай амал тойланды, күніге күнге дейін ауылда соны тойланып отырғанда тәубе дейтін нәрсе, шүкіршілік етуіміз керек. Қазаны оттан, азаматы аттан түспеген қазақ елінің көне дәстүрі салты мен ғұрпы Маңғыстауда ерекше сақталған. Ал Отпантау өңірдегі түрлі ұлттар мен ұлыстарды бір тудың астында біріктіріп, татулық пен достықтың мекеніне айналған. Амал көктемнің ғана емес, ауыз біршіліктің мерекесі. Ол Наурыз айының да, көктемнің де жылдың да басы. Сондықтан ел мен ел осы күні көріскен. Бір-біріне үй көмесе, еш нәрсе дүние жаңғырмайды. Бір-біріне үй келмесе, ой шақпақ, мысалы бұрынғы шақпақ тасты үй көп жандыратын сияқты. Иә, мына қол жаңа жыл келген кезде, ұлыстың ұлы көңілін келген кезде бір-біріменен табысып, бір-біріменен энергия алмасып, бүгінгіше айтқанда, бүгін бұрынғы ескі өкпе қалдықтардың бәрін ұмытып, жаңа өмір бастайды. Бұл қайтадан жарасу, қайтадан табысу. Аман жылға аман жеткеніне шүкіршілік қылу. Көңіл көңілден су ішет. Содан да болар қазақ қашанда жан райына қараған. Амал мерекесінде бар жақсысын киіп, көтеріңкі көңілмен 40 үйдің есігін ашып, таң сәріден көрісуге барған. Дәстүрді сақтап білу керек. Ұлттық дәстүр сақталмай, ұлттық салт дәстүрімізді ұстанбай, біз өзіміздің болмысымызды ұмытып кетеміз. Біздің қазіргі балалардың мінезі, характер өзгеріп бара жатыр. Сол мына ұлттық дәстүр оларды көрісу дейтін қандай әдемі. Сәлем беріп көрісіп, жүзін төмен салып, қолын беріп көрісу. Келіннің қайнағаға көріспейтіні. Осылайша амал мерекесінде ақ дастарханға сары май мен бауырсақ қойылып, наурыз көже пісіреді. Айта кетейік, Маңғыстау жұртында 14 жылдан бері амал мерекесін Отпан тауда тойлау үрдіске айналған. Бүгінгі ұран оты кесемен бөлек.
Сонау жаугершілік заманда ата-баба ұран отын жағып, жауды тойтаруға, елді біргуге, елдікке, ерлікке шақырса, бүгінгі ұран оты тек адай ұрпағы емес, бүкіл қазақ баласын рухани біргуге шақырады. Бірлігіміздің оты ешқашан да сөнбесін. Амал мерекесі құтты болсын. Батыс өңірінде аталып өтетін, кеңінен аталып өтетін амал мерекесі міне бүгін Маңғыстау жеріне де келді. Абайдың тілімен айтқанда, ойдағы ел қырдағы елмен араласып, күлімсіріп, көрісіп, құшақтасып дегендей міне қазақстандықтар, маңғыстаулықтар бір-біріне өз жүрек жарды тілектерін айтып жатыр. Отбасымыз аман болсын, балашаға аман болсын деген пендешілік тілектермен бірге әрқайсысы өзінің отбасында құт береке, елде тыныштық болуын тілеп, жүрек жарды ізгі тілектерін арнап жатыр. Сол лайымда қабыл болсын. Әмин. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Әрқайсымыз осы жолда аянбай қызмет атқарайық. Тамаша түсінікті болды. Маңғыстаулық ағайынның дәл осындай отпан таудың басында отты жағып, өзіміздің қаймана қазақтың қанына сіңген керемет дәстүрді жаңғыртып жатқанына біз де өз кезегімізде қуанышты екенімізді білдіреміз. Шынымен де отпан таудың басында дәл бұлай от жағылып, керемет біз өзіміз сол жерде тұрғандай әсер алып жатырмыз. Мереке әсер сіздерге дәл бүгінгі шығарылым үшін, дәл осындай сюжет үшін біз шынымен алғысымызды білдіреміз. Енді бұл сіздермен телекөпір арқылы жүздесіп отырмыз, әріптестер. Келесі жылы міндетті түрде Маңғыстауда өздеріңізді күтеміз. Иә, қонақта күтеміз. Біз де сіздерді осы көктемнің кезінде, көктем негізі оңтүстіктен басталады дейді. Біз сіздерді Түркістан қасиетті кесененің алдында сән салтанатпен күтетін боламыз. Аға, көрісу қыстан жұртқа ілінбей аман шыққан шығып, жаңа жылға аман есен жеткен үшін халық шүкіршілік етіп қуанып, мейрам жасап, ертеде қазақ күнінде наурыз демей, амал деп атап кеткен екен. Неліктен амал деп өзгертілді? Амал деп атап кеткенде мен жаңа маңғыстаулықтар амал деп атап жүрді, жап-жаңағыны айтып өттім. Біздердегі аяттар мен жаңағы дәлі өт амал, шағыр саратан жауыда әсет үшін біле деп, күні бүгінге дейін, кешеге дейін біздің ақсақалдар солай атап келді дедім ғой енді. Осыған байланысты осы наурызымызды біздің маңғыстаулықтар амал деп атайды. Осы байланысты бұл амал мерекесі, көрісу мерекесі болып күні бүгінге дейін жалғасып кетті мерекенің біреуі. Иә, енді аға, дәл осы 14-ші наурыз күні адамдар үй ішін жуып, тазалап, ауланда ретке келтіріп қоюы тиіс. Енді өзіміз бала күнімізде ала таңмен үлкендеріміз оятып жата беруге болмайды. Таңның атқанын күтпей ертерек тұр, үлкендермен көрісіп, көршілердің үйіне бар, қырық үйдің есігін қақ дейтін міндеттерді істейтінбіз. Енді қандай міндет, қандай тыйымдар бар бұл? Бұл жерде кез келген үй, кез келген шаңырақ ертеңгі болатын наурыз мерекесіне жақсы дайындалатын. Иә. Үйдің ішін қағып сілкіу, қайтадан тазарту, содан кейін мына кішкене егіннің маңайындағы адамдар қал егу деген сияқты, ал біздің маңғыстаулықтарда үйдің жан жағының бәрін тазалап, ертеңгі мереке дайындалып барып солай істейді. Таңертең жаңа осы Светқали мен Тамара айтып кетті. Мысалға таңертең ерте тұрып ауылдың ақсақалдарына міндетті түрде барып көрісу. Ол міндетті соған байланысты шығар. Біздің бала кезімізде бойымызға сіңгендіктен болар, тіпті ұйықтап жарымадық та десе де болады. Өйткені ертеңгі баратын ақсақалдарды өзімізше есептеп отырамыз. Тағатсыздана күтеміз. Бірінші бәленшекеңнен бастайым, содан кейін түгеншеге барам, содан кейін барып ең соңында мынаған келемін деген сияқты. Өйткені сол ақсақалдың алдына барып, көп жаса қарағым, аман бол, жақсы жыл болсын, келісті жыл болсын деп айтатынын беріп отқан батасының өзін бізде соны өте үлкен жоғары бағалайтын едік. Мына біздің бала кезімізде көріп қалған бір нәрсеміз, мына наурызда таңертең ерте тұрып үлкен кемпірлер шығып келе жатқан күннің шапағатына қарап, әй тәңірім, мына бізге атып келе жатқан мына шапағатың биылғы жылың бір сондай ма бір жақсы жыл болсын, елдің абыройы көтерілсін,
bir-birimizge degen jılı пейилimiz üzülmesin degen Allah'dan niyet tilek berip oturan. Mine oşlardın özü tıpta başkasın bulay koygan vaktında jaa ejelgek bir tarihi deriktirge süyünetin bolsa ежелгі түркілердің ақсақалдары биік таудың басына шығып күннің шапағын күтіп отырады. Күннің шапағы шашырап көтерілгенде жаңа абыздың ақсақалы қолын жайып тұрып бүкіл елге түркі халқына амандық тілеп содан кейін барып наурыз мерекесі тойланып кетеді. Ал енді жаңа ата тамара айтып кетті, біздің маңғыстаулықтарда бір ерекше сақталған нәрселердің біреуі ағаш үйдің ішіне болған тас үйдің ішіне келген уақытында кемпірлер сандықтағы бар киімін тіпті батасын бар қымбат дүниесін керегенің басына іліп қояды. Бұл өзгенің алдында дүниесін көрсетейін деген мақтаныш емес. Бұл біздің қазақ халқының ешкімге қылдай да қиянаты жоқ. Таптаза жүрегінің әділдігінің белгісі болған. Барын көппен бөлісу. Жасырып істеңе қалдырмау. Міне осындай бір кең пейілді мінездері арқылы да біздің маңғыстаулықтардың бірлесі. Енді отыншаға, қазір енді заман дамып келеді. Өзіңіз айтқандай, ала таңды күтіп, таң атысымен үлкендерді құттықтап, қолын алып көрісуге баратын едік дедіңіз. Қазір енді дәл бүгінгі күн бірінші күнге түспатыс келіп отыр. Демалыс емес, және де көпшіліктің біле бермейтін, білгісі келетін сауалы, бұл көрісу 1-2-3 күнде аяқталатын дүние емес қой, бұл келер жылғы наурызға дейін жалғасады. Осы туралы да бір-екі ауыз айтсаңыз. Бұл дедің мысалға өзің айтып отырсың бүгін жұмыс күні. Әрине жұмыс жасап жүрген адамдарға аяғыдан келе жатқан дәстүріміз жұмысыңды тастыды да ана бәленшекеңе барып көрсетіп айта алмаймыз ғой. Мен де таңертең ерте тұрдым, өзіммен жасы үлкен бір аға жеңгелерімді ертелетіп барып соларды барып қолына алдым. Ал енді жаңағы жұмыста жүрген балдарымыз, жұмыста жүрген басқа адамдар міне кешке жұмыстан шыққаннан кейін міндетті түрде ол жаңағы адамдарға барып көрсетіп, батасын алып, ақылын тыңдайды. Және өзің айтып отқандай, бұл мереке 2-3 күнде аяқталып қалмайды. Бұл дейтін келер жылға дейін жолдады. Үлкен кісілердің баяғыда жер алыс болды, шалғай болды. Сонау үстірттің үстінде немесе тұна бостанғында отырған бәленшекені барып әлі көрсеткен жоқ едім деп күншілік жерге арнайы кетіп бара жататын еді. Бізде біздің маңғыстаулықтардың бойындағы ерекше қасиеті жасы үлкен адамға міндетті түрде барып көрісу, қолын алу, батасын алу. Ол міндет болсын деп қалайыз. Аға, осы күні қазан толса, ол жылы ақ мол болар дейді. Ұлы кісіден бата алса, сонда ол жалы болар дейді. Өзіңізден бата сұрасақ. Әңгіме соңында бата берсеңіз бізге және түркістандық жұртшылыққа, ағайынға. Я Құдай мұңдасын, жылдасын наурыз келгенде. Әр уақыттар қолдасын, ескі жыл есіркеп, еш замандық болмасын. Қозымыз болсын, құлынымыз желіге толсын, алдымызға қойған арман мүдделеріміз орындар ала берсін, қызымыз қияға, ұлымыз ұяға қонсын, баса көктеп жайлауға бөтен ешкім қонбасын, елімізді қасірет салмасын, жау жағадан алғанда бөрі етектен салмасын, күні кеше қасірет қайтайын алып келмесін, ел бастаған ерлеріміз алдарына қойған арман мүдделерін орындап, көсем шешімдеріміз елдің бірлігіне қарата жұмыстана берсін. Қай уақытта да замандық болмасын, еліміздің еңселі болып, көктігіміздің желбіреп, қай уақытта да биіктен көруіне Алладан сұрайтын тілегіміз осы. Түркістанға ағайынға қандай тілек айтамыз аға? Сәлем жолдап қойыңыз. Ал мына наурыз мерекесі құтты болсын. Өздерің айтқандай, қазір осы мерекені тек қана маңғыстаулықтар емес, бүкіл қазақстандықтар болып тойлап жатыр. Сондықтан осы келе жатқан жыл сендерге бір жақсы жыл болсын, өнімді жыл болсын, бала шағаларымыз аман болсын, қай уақытта да осындай бір қиындық, жамандық көрмей, еліміздің еңселі болуынан дайымызға жақсы. Аман болыңыз. Әумин. Берген батаңыз қабыл болсын. Ендеше түркістандық әріптестер, әзірге сөз кезегін өзіңізге ұсынғымыз келеді. Алдағы уақытта қайта қауышамыз.
Я, рахмет, мереке. Әсел қымбат тәртіптестер, рахмет. Дәл осылай маңғыстаулық маңғаз ағайынның дәл осындай мерекені керемет көңілгіде қарсы алғаны біздің де мерекелік көңіл күйімізді одан сайын көтеріп жіберді десек артық айтқандығымыз емес. Өздеріңізге белгілі қымбат көрермен сюжеттен көріп тамашалағандарыңыздай маңғыстаулық ағайын дәл осы керемет мерекені Отман таудың басында от жағып қарсы алса біздің Түркістан тұрғындары да өз кезегінде шама шарқынша бүгінгі мерекені қарсы алып жатыр. Иә, негізінде осы уақытқа дейін мысалы осы амал мерекесі көрсігіні тек қана батыста тойланады, батыста ғана сән салтанаты жарасқан дейтін пікірде келген болатынбыз. Енді бірнеше осы бір 2-3 жылдың көлемінде тек қана батыс Қазақстанда емес, еліміздің өзге өңірлерінде, әсіресе Түркістан облысында да дәл осы көрсу күні тойлануда. Яқымбатты көрермен, дәл қазір біздің сөзімізге дәлел болсын, біздің әріптесіміз Жансая дәл қазір Яссауи атындағы кесененің дәл алдында біздің Түркістан қаласының бір топ тұрғындары бүгінгі мерекені қарсы алып жатыр екен. Ендеше дәл қазір біздің әріптесіміз тікелей байланысқа шығуға дайын. Ендеше Жансая. Жаңа жасың құтты болсын, көке. Ассалаумалейкум. Жаңа жасың. Бәрекел, жаңа жылдарыңызбен. Жаңа жасың құтты болсын. Я, рахмет әртестер, 14-ші Наурыз көрісу мерекесімен түркістандық және де маңғаз маңғыстаулық әртестерімді шын жүректен құттықтаймын. Көрісу мерекесі тек қана бір-бірімізбен амандасып, қауышып, жақсылық тілейтін мереке ғана емес, жасы кішілердің үлкендерге ізет көрсетіп, ілтипат білдіретін керемет дәстүрлерінің бірі. Олай болса, бұл күннің тағы да қандай маңызы бар екенін дәл осы тұста Мұхит ағамыздан сұрай кетейік. Мұхит аға, көрісу мерекесінің қазақ тарихындағы біздің салт-дәстүріміздегі маңызын айта кетіңізші. Біздің қазақ халқы дәстүрге өте бай халықпыз. Біздің мына халқымыз амал күні, көрісу күні деп тойлайтын мерекеміз Алтай қыстан аман-есен шығып, мал төлдеп, жер көктеп, шат жатман осындай қуанышқа бөленіп жатқан кез, осындай уақытта үлкендерге кішілер сәлем беріп, міне көрісіп, қыстай сүрленген еттерін асып, ортада үлкен бір мереке болады. Осы мереке мінекей бәрімізге ортақ болсын. Батыстан мінекей оңтүстікке үйреніп жатырмыз мерекені. Баршаңызды көрісу күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Иә, құрметті көрермендер, ақсақал көрсек бата сұрайтын әдетіміз бар еді. Олай болса барлығымыз дәл қазір атамыздан бата алайық. Әмин. Алла елімізге, халқымызға, жәми Қазақстан халқына, көп ұлтты Қазақстанға тыныштық, береке, ынтымақ, жақсылықтар болғай. Ел тоқ болсын, халқымыз тыныш болсын, шекарамыз берік болсын. Мынау кемелдей боп келген патшамыз Тоқаев Кемелұлына ұлы денсаулық тілейміз, сабыр тілейміз. Қазақстанды өркендей берсін. Жаңа Қазақстан деген саясатын бәріміз қолдап, елімізде тыныштық, жақсылықтар бола берсін. Әмин. Аллаху акбар. Иә, біздің арнаның сүйікті көрермендері, сіздерді де мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Олай болса, әртістер, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет, Жансая, шынымен де бүгінгі көрісу күні кесененің алдында дәл осындай келбетке ие болып жатқанын көріп, біз де өте қатты қуандық. Құрметті телекөрермендер, біз тосын сыйымыз бар дедік, ендеше ол таусылмайды. Яқымбатты көрермен, тікелей эфирдегі хабарымызды әңгімен қарай жалғастырамыз. Біз жоғарыда уәде еткендей сіздерге арнаған тосын сыйымыздың ең үлкеніне де келіп жеттік. Иә, шынымен де бүгін біз Маңғыстау телекөпірі арқылы біз енді үлкен-үлкен жобаларды ойластырдық десек те болады. Біз қазір студиямызға бірнеше республикалық халықаралық айтыстардың жеңімпазы айтыскер ақын Гүлжан Ықыласты студиямызға шақырамыз. Гүлжан, біз енді бүгін көрісу күні жетіп көрсек, сізбен көрісіп амандасайын, келіңіз, төрімізге қош келдіңіз. Жаңа жас қосуыңызбен. Бір жасыңызбен. Мереке құтты болсын. Тамаша, келіңіз студиямыздың төріне жайғасыңыз. Бәрекелді, ұлттық киімде осындай керемет зерлі шапан киген Қазақтың аруларымен біздің студиямыз гүлденіп кетті. Ал қымбатты көрермен, енді дәл қазір Гүлжан енді студиямыздың мына бөлігіне келіп ақындар деген орнында отырып айтса енді бұл кісі жыршы термеші емес. Жүріңіз. Ал қымбатты көрермен, дәл қазір енді біздің Гүлжан бүгін Маңғыстау телеарнасымен арнайы қосылым бар екенін естеріңізге сала кетейік. Дәл қазір маңғыстаулық ақынмен бүгінгі мерекелік айтыс ұйымдастырмақшымыз. Ендеше біздің маңғыстаулық әріптестерімізге сөз кезегін ұсынайық. Маңғыстаулық ақынмен таныс болайық. Бәрекелді. Иә, әріптестер, керемет бастама. Амал той қарсаңында ақындар айтысы тікелей эфирде басталғалы тұр екен. Ендеше маңғаз өлке атынан сынға түсетін жоғарыда таныстырғанымыздай көптеген жыр додаларының айтыстардың жеңімпазы Меліс Қосымбаевтың інісі Зейнетулла Қосымбаев.
Hoş geldiniz. Toy toy galasın. Amerika kutlu bolsun. Ege aytsa, kere aytsınızdı. Bastau sizge buyuruptur eken. Jospar boyunca kalay artistler. Biz bastayız ya, ende kalay. Mereke Asel, burunğu zamanda Biržan men Saranın aytısında Biržan Saran izdep kelse, bugün bizdin Gülcan akımdı izdep kelgen siyaqtı ya, Maңғыстаулык akımdı izdep aytsayın dep kelgen siyaqtı. Endişe, kımbat tärbiyeçiler, aytısta endi jigit bastasın. Әрине. Төр сиздердики осы көрсү күнү тақырыбында болса, тақырып аясында болса айтыз. Тамаша, олай болса. Шабыт тилейбиз. Şarja belim, arkaşan bağ jıldızın jansa dedim. Tasqının tektiligin tanıtatın Kaspi'din tolğınınday şalqar elim. Türkmende tümenimen türü qudu, Maңғыстау türün gördü, Maң türünün. Sügürdün jırlarımen sürtüp jürmün, şariqattın bugünkü şan diregin. Kazakistan kazaktın jalğız ulu, debede sabıraday taytı belin. Ay jalğız ulday maydanda jarqıldağan assalamu aleykum qalqal elim. Ay karantin bolğanına biraz boldı. Alemnin şarpıqanday jalp alemin. Qazaqstan aqtauğa şağırğasın. Дегендей түркілердің айт өлеңін. Ай карантинде айтысар ақын таппай, Гүлжан қыз келмегенде қайтер едім. Ай сақтаған жақсылардың жақсы дебін, таңыңыз арайлы боп атса дедім. Türkistan Türk'ü ortak ulu dala, Kaşan'da sırğa dolu aş salemin. Ay Kazınalı Karatau kabıl alsın, Akşankan Aktau'mnın ak selemin. Sen gülüng sözde tavamız koy, şap desen kula gerdi şavamız koy. Al endi Gülcan kızga kezek bersek, özüñmen birge aytıssak daramız koy. Kezekti bermegenim uyat bolar, kasıma kelgen kezde kara kız koy. Buyursa Türkistan'a yolum tüsse, selt etkizeriñdi alıp baramız koy. Al endi özüñizge toktalarmız, Biržan Sara sekildi toptalarmız. Ölöñimdi ar karay jalgap jiber, jazınday jarkıldağan şok bolarmız. Ay, Biržan Кешегі, Biržan Сара болмасақ та, Гүлжан мен Зейнет ұла боп қалармыз. Айда. Беу шіркін. Ал Гүлжан, шап. Ақынын қолда болса айдар лелім. Sen dağı kara sözdün kaymak edin. Karantin bastalğalı köp boldı dep, sözündü oğdı soldı bayla bedin. Karantin ağa yaqtap ketpep bedi, sen özü tüktüsün bey kaydan geldin. Sen
болмасаң бұлай тыста қайтемін деп көңіліме менің де байлам бердің. Алтай мен Атыраудың арасындай Түркістан Маңғыстаудан майдан көрдім. Қожа Ахмет бабаңның басына кеп Гүлжанды іздеп келсең қайда жүрдің. Бәрекелді. Сұлу ем жыр мен жанды еліктірген Елім топқа қосып ет сеніп бірден Көрісу мерекесі құтты болсын Жақсы мен тұлғаларды кезіктірген Алланың да күштекен құдыреті Танымайтын ақын мен көрістірген Өкілеп отырғанда ардал елім Кеңнен жайып қанатты самға бедім Әуелі Маңғыстауға аппақ сәлем Еңселі биік бісің заңғар елім Отпан тауда от жағып мереке ғып Талай жұрт көңіліне талғам бердің Көшпенді жұрт қыстау ғып маңғыстауды Сабырлыққа үйренген сарбаз елім Сіздерге әппақ сәлем жолдап тұрмын Қабыл алсын тілекті ардал елім Киелі Түркістандай тұғыр елден Ах сәлем маңғыстаудай маңғаз елім Басыңа орнағанда бақпен жалған Бұл ағам астындағы атпен қалған Мелистай ағамыздың інісі екен Білеміз елесінде жаттан далған Ағаңыз бәйгелерге баптап салған Бұл ағам сан жүлдені баппен далған Ағаң Мелис айтыста жүрген кезде Артында 6-7 дәптер қалған 6-7 дәптерді жаттатқызып Сені де ақын ғыптау әттен жалған Көрсетсем үлгіліктің өнегесін Алғане таңдайдан жыр себелесін Селт еткізерің далып кеп жетем дейме Танытып тектіліктің өнегесін Гүлжан қыз жақсы адамға кеттемейді Шақырам қос халықтың берекесін Селт еткізерін алып жетер бұл жігіттің Көрейік ал ендеше кереметін Әйді! Беу! Ал енді Маңғыстауға кезек берейік. Ал, Зәке, енді қолға алып, енді бір Гүлжан әріптесіңізге, ақынға үн қатайық, жауап берейік. Қалайша құрбы құрдас тең өспейді Демеймін тең өскесін кем өспейді Баталы ел арымас деген сөз бар Ақсақалдан баталмай ер өспейді 21-ші наурызда күн мен түннің Телес Кеңесі елестетер көмес көйді. Ай, Алла қалап күн мен түн теңескенде қалайша қыз бен жігіт кеңеспейді. Ай, дейсің бе ағаң Меліс атпен қалған, кешегі бабалардай хатпен қалған. Сантына
Антына дал салтына берік болған, кешегі түркілердей салтпен қалған. Өлеңді жаттап алдың деп айтасың, бұл дағы шумақтар ғой баппен қалған. Ағаңыз айтыстарға шыққан кезде дейсің ау 6-7 дәптер қалған. Ay ağamdan 6-7 dəptir emes, ağzından günüge bop gəptir qalğan. Ay köngülü körörmenin keng siyaqtı, tau tastı buzıp jarğan sen siyaqtı. Bir neşe jıl aytısta jürsem dağı arudu alğaş kördüm sen siyaqtı. Ölen jırdı aytayık üylestürüp üzöngümen qağız kıyısqan ten siyaqtı. Ay oñ tüstükten şıkkan ben Gülcan kızın sol tüstükten soğadın jel siyaqtı. Бұл ағам орам дойын бұғаулайды, ішім шып айтсам сөз орнында тұра алмайды. Ақындық шабытының қасиеті, білеміз сөзімізден сырандайды. Ағаңнан алтын сөзді зер қалса да, ақындығы сен ұшпаққа шығармайды. Әйде. Тізбектеп сөз маржанын тағу керек, қабағын қыз жігіттін бағу керек. Күн мен түн теңелгенде кеңесем дейт, бұны да Гүлжан қызын қабыл көрет. Деген мен айтатығын талаптар бар, жігітке асқақтайтын арын керек. Әуелі жеңешеңіз құлақ қағыс ету, мен ауылыма бару керек. Ал менімен кеңесер сері жігіт, іш қойымды түсініп көңілімді табу керек. Жан жағыма ертемін қырық қызды, олардың да қас қабағын бағу керек. Ал керек болса. Кеш құрым ауласында аясында әнге салар, ауладан алты бақан салу керек. Ат ойнатып шығармын қызғыларға, азамат қолға қамшы алу керек. Кешегі төлегендей ақ бозат пен ауылыма серіздеп бару керек. Осы айтқан шарттарымды атқар алсаң, кеңесуді Гүлжанда қабыл көрет. Шарттарымды атқара алмасаңыз, тауыңызды бір жола шағу керек. Алдымен Түркістанға іздеп келсін, қызға бағын ағамыз бағу керек. Іздеп келмей ондай сөз айтпас екен, тақырыпты осы жерден жабу керек. Қалы кек жонын дүскен бөлтіріктің, айтайын тәрейіқті келтіріп мұң. Кетейін Түркістанды таныстырып, мен дала тағылымын еркін ұқтым. Келбетті кесененің көркемдігі, Түркістан сұлулығын келтіріпсің. Рәбиға анадай асыл текті, бүрікті намысы деп жеңтіріппін. Кешегі қан би шешен жатқан жерлер, шынайы адалдықтың сертін ұқтым. Ағасы Түркістанға қонақтап кел, күтеміз жырмен сізді күн тынықтым. Сөзімен
Мағжан ақын айтар болсам, келелі тарихтан келтіріп мың. Түркістан екі дүние бесігі ғой, есігі ғой. Бесігі батыр туған ер түріктің. Ой, бәрекелді. Әкім жақын бола алсын елдей бізге, әкән екі тәтті жыр мені селдейміз бе. Ағамыз Түркістанға келген кезде таралап тарихты көрмейміз бе. Үш күн үш түн бойы біз бір айтысып, бабаның сұлу сөзін өңдейміз бе. Және бау-бақтың гүлі шеше, бәй шешегін бірге теріп, тектілер тағылымын сезбейміз бе. Әншейін айтқандарым әзілім ғой, жігіт керек емес ет сендей бізге. Менімен кеңес етін бұл жігіттің, қолынан негелерін көрмейміз бе. Әйді. Ал. Рахмет, Гүлжан ақынға. Енді Зейнетолла, барам деген ойыңыздан, мұрадай талаптардан кейін райыңыздан қайтып қалған жоқсыз ба? Жауап берейік, қорытындылайық. Ой, көңілді өлең жырмен байтасың ба, дейсің бе арайыңнан қайтасың ба? Істің әнісі деп қайта-қайта бұлайша болмайды ғой жайтасуға. Ақындығы ұшпаққа шығармайды деп ағаңның көріп жүрсің айқасында. Ай, Зейнетулла ағаңа осы сөзді зейнетке шыққан жағы айтасың ба? Ай, сан алуан додаларды жарып барар, қайқы қылыш секілді қарып барар. Түркістан сансыз баптың жатқан жері, қаумалап күтетігін халықта бар. Шарттарын Гүлжан қыздың орындарымыз, бұйырса жеткіземіз аныққа бар. Қырық қыздан тап дейсің шатаспай сен. Ақын ұл тұлпар атпен шауып барар. Ай, Алланың қалауы мен Гүлжан қызға сансыз бап қадастырмай алып барар. Ай, сөзіңізді осылай жалғайтынмын, өрімдей өлеңіңді талдайтынмын. Ай кезде де аман бол Гүлжан ақын, айтыстарда болса екен самғайтын күн. Амалдан жете берші амалыңа, қазағым жақсылықты барлайтын күн. Ай, онлайн қос айтысқа риза бол, мен қыздармен құрыса алмайтынмын. Бәрекелді Әсел, келісесің бе? Бұл теле айтыстың, телекөпір арқылы айтысудың бір ерекше болатын сезініп отырмын. Құдды бір өзіміз айтысып отқандай күй кештік, иә? Енді қымбат көрермен, қайтсек те бұл айтыстың жөні бөлек. Айта кетейік, ақындарымыз жүлде үшін таласқан жоқ. Амал қарсаңында қос өңірді жақындастырып, көңілімізді көтергені рас. Зейнетолла, Гүлжан, рахмет дейміз. Иә, рахмет, алғысымызды айтамыз. Тарханды әйгілі даламдалы, Наурыз келді, басталды амал күні. Амал есен бәріміз көрсейік, ең бастысы елімнің амандығы. Ашық бүгін халықтың қасқабағы жазылады жазира дастан әлі. Көктеміміз басталса оңтүстіктен, ал жаңа жыл батыстан басталады. Айшықты амал мейрамымен шын жүректен құттықтаймыз. Әр жанияға бақ пен береке, ырыс пен молшылық, денсаулық тілейміз. Осымен Нұрсұлтан, Рыскүл әріптестерімізге алғысымызды білдіре отыра өздеріңізбен қоштасамыз.
Рахмет, мереке. Асен бүгінгі мерекелік. Бір ауыз тілегіңіз болса, Зейнетұлла мырза. Құттықтап елді амалға қорытындылады. Құттықтап жіберіңіз түркістандықтарды ауызша. Ал жақсы, мына амал мерекесі енді исі мұсылманның қазақтың мерекесі құтты болғай. Неше жылдан бері, осы бір-екі жылдан бері карантин болып отыр ғой, бәрі де Алланың сынағы шығар, Құдай қаласа. Бұдан да жаман күнде тойға бардық дейді, бұдан да өтерміз Алланың қалауымен. Көппен көрген ұл той, бұдан да қиын қыстау замандар болған. Басымыз амандықта кездесіп, дастархан тек қана жақсылыққа жайылғай. Алтай сақтағанымызды жақсы күнге, қазанымызға жақсы күнде салып, жылдан жылға амалдан амалға Алла қалып аман есін жете берейік. Рахмет. Бұлай болса, Нұрсұлтан Рыскүл, амандықта көріскенше тағы да мейрам құтты болсын. Сөз өздеріңізде. Я, рахмет, дәртпестер. Енді қазақта бір жақсы сөз бар, өздеріңізге белгілі, айтпаса сөздің ата сөйлет деген. Мынау енді ақын қызымыздың бір айтары бар екен, бір қайырайық, одан кейін эфирімізді тәмамдайық. Я, әрине. Тыңдайық, тыңдайық. Ал, ендеше. Маңғыстау тектеледі тегіс менше, жауына жауынан алатұғын жеңіс десе, қоштасып жатырсыздар біздерменен. Жақсы тілек айтайын егескенше, жанаға сен досым мен қошаман бол. Тағы да айтыстарда кезіккенше, онлайнда көрдік қой тебініңді, аман тұр офлайнда көріскенше. Жемісті көңіліміз күздей жүрісін, ағамыз ізгі жолын үзбей жүрісін. Айдан айдан аман өткен соң жылдан есен, көңіліміз қашанда күндей болысын. Амалдарды тойлайық әр жылы сайын. Жақсы жыр құлақтардан түндей болысын. Қыздар менен ұрсыса алмайтұғын, жігіттердің барлығы сендей болысын. Жігіттер мен үзеңгі қағысатын, арулардың барлығы мендей болсын. Әй, шәркен. Бәрі келді, шынымен де біздің Гүлжан айтқандай, мереке әсел, біз де сіздермен офлайнда қауышуға асығамыз, сол күнге жетейік, амалдан амалға бірге жетейік. Я, қымбатты әріптестер, дәл бүгінгі эфир үшін сіздерге үлкен рахмет. Енді қимай-қимай қоштасамыз, бүгінгі мереке тағы да құтты болсын дейміз. Ең бастысы, Алталаштың баласы қатар жайлаған ол дала мәңгілік аман болсын. Мерекеден мерекеге аман есен, басымыз аман, бауырымыз бүтін жете берейік. Рахмет, аман болыңыздар. Яқымбатты көрермен, тікелей эфирдегі хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Өздеріңізді көріп тамашалағандай, біз осы қазір бүгінгі мереке қарсаңында маңғыстаулық әріптестерімізбен телекөпір жасадық. Иә, дәл қазір бізге Түркиядан біздің қазір режиссерларымыз айтуда, Zoom арқылы қосылмақшы екен біздің телекөрермендеріміз. Біздің түркиялық көрерменіміз. Режиссерлар мүмкіндік берсе, дәл қазір. Ал, қымбатты Мехмет Мырза, сіз эфирдесіз. Қымбатты көрермен, таныстыра кетейік. Дәл қазір бізбен тікелей эфирге қосылатын түркиялық біздің көрерменіміз, уақытында Қазақ түрік университетінде жұмыс істеген мұғалім Мехмет Топлу, түрік тілінде қожа деп жатамыз, мұғаліміміз. Мехмет Мырза, көңіл күйіңіз қалай? Сұрамасыз, жақсы, өте жақсы. Сіз қалайсыз? Менің мемлекетімде қандай жұмыстар? Бәрі жақсы ма? Бізде бәрі жақсы, рахмет, үлкен, өте тамаша. Бүгін көрісу күнін тойлап жатырмыз. Сізбен көрісіп тұрғанымызға. Сіз менің арқамы көресіңіз. Бақ, ол жерде бәрі Қазақстандан домбыра бар. Көрдіңіз? Байқадық, байқадық. Дәл қазір артқы. Қобыз да тұр екен. Артыңызда домбыра, қобыз. Шынмен, өте тамаша. Дәл қазір өзіміздің ұлттық аспаптарымызды көріп қатты қуанып қалдық. Ben hazır bilirsiniz ki Kazakistan'da 5 yıl cumhur sistemiydim. 2013'ten 2018'e değil. Kazakistan benim ikinci memleketim. Ol bir yerde Ber Kazak alemin benim dostum.
Onlar benim anam, babam, bari karındasım, kızım, oğlum. Kazak alemini ben, Kazak memleketini, Kazak insanların berini ötecaksı göremin. Olca'da köp benim anılarım var, yani düşüncelerim var. Ben size köp aytaman kıyındım, sakındım. Kuday kalası, vaktim bolsa yeni Jana'dan gelemin. Türkistan ötecaksı bolmuş, beri aytadı. Bırak ben körmeydim. Şimdi мен бизде сизди сагындык, келиңиз сиздин осы университеттеги шакирттериңиз де сизди издеп сагынып жатыр. Сондуктан биз сизди Түркістанда күтетін боламыз. Я, кымбат түрмен, дәл осы біздің Мехмет Мырза енді университет қабырғасында маған сабақ берген болатын. Енді өздеріңізге белгілі Әл-Фараби бабамыздың бір сөзі бар. Бір әріп үйреткен ұстазымызға 40 жыл тағзым. Сондықтан Мехмет Мырза, біз де сізді сагындық. Түркістанда біз сізді міндетті түрде күтетін боламыз. Рахмет. Hazır Nevruz geledi. Nevruz Kazakistan'da ötecaksı boladı. Bırak Türkiye'de azmaz boladı. Bırak Türkiye. Bırak hazır Türkiye'ye bahar gelmeydi. Nevruz gelmeydi. Havalar öte kıyın, öte soğuk. Kazakistan'ı bilmeyin. Orjede de hazır. Kanday. Bizde hazır Türkistan'a köktem gelip koydu. Geldi. Ağaçlar çiçek açtı. Ağaçlar barlığı endi bir jarıp jatır. Endi bu Qazaqstanның өзге өңірлерінде енді әлі де сіздердікі сияқты қыс мезгілі болып тұр, өйткені суық, аяз деген сияқты. Ал Түркістанға көктем әдеттегідей ерсе келеді. Ал Мехмет Мырза, дәл бүгін өзіңіз білетіндей Қазақстанда мереке болып жатыр. Өзіңізге белгілі, дәл осы күні біз университетімізде іс-шара ұйымдастыратынбыз, енді студент кезімізде. Ал енді дәл қазір сіз тікелей эфир арқылы бүкіл қазақстандықтарды бүгінгі қауышу мерекесімен, көрісу мерекесімен, амал мейраммен құттай аласыз. Мейрамыңыз құтты болсын. Бәр қазақ әлеміне сәттілікдер тілеймін. Ол жерде Қазақ әлемінің жұмыстары жақсы болсын, ақшалары көп болсын, денсаулықтары өте-өте жақсы болсын. Ешқандай Қазақстанға соғыс келмесін, келмесін. Бәр жерде барыш болсын, достық болсын. Қазақстан әлемінің денсаулығы бәр вақыт жақсы болсын. Я, үлкен рахмет. Құдай қаласы, Қазақстан әлемі мен білемін. Kelesi yıllarda ötecaksı olacak. Yani Kazakistan aleminde geçkanday bir problem olmayacak. Ben onu köremin. Kuday kalası ber Türk aleminin, Türk memleketlerinin berinde ber vakitte cumhursacaksı olsun, sokus olmaysın, ber dostluk olsun, ber Türk alemi birbirine birge olsun. Тамаша, рахмет Мехмет Мырза айтқан тілегіңізге. Біз де бүгінгі сізді мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Енді алдағы уақытта жаңарған Түркістанда біз сізді міндетті түрде күтетін боламыз. Және студиямызға келіп қонақ болыңыз. Рахмет. Çok köp şey. Türkiye'den bir Kazak aleminde, Türk aleminde selam айтамыз. Біз де Түркияға сәлем жолдаймыз. Үлкен-үлкен рахмет. Рахмет. Я, Мехмет Мырза, үлкен рахмет. Анадолу топырағындағы барша ағайындарға, түркі бауырларға жалын сәлем. Сәлем. Ал қымбатты көрермен, өздеріңізге белгілі, біз енді әр күн сайын осылай өзіміздің көрермендерімізбен тікелей байланысқа қосылып тұрамыз. Сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін біздің төменде көрсетілген номерімізге, байланыс номерімізге, яғни өзіңіздің ниетті екеніңізді білдірсеңіз жеткілікті. Өзіміздің жергілікті көрермендеріміз болатын болсаңыздар, біз ұсынған күн сауалдарына тікелей эфир арқылы жауап беруге мүмкіндіктеріңіз бар. Иә, ал жаңа Мехмет бей айтып қалды ғой, бізде мысалы Қазақстандағы сияқты көрісу күні тойланбайды, тек Наурыз ойланады деп. Енді көрісу дәстүріне ұқсас, Нұрсұлтан, дәл осы мерекені Бурят және Тува халықтарынан да кездестіруге болады екен. Иә, жалпы олар бұл дәстүрді чол-чукур деп атайды. Сөздің мағынасы өз айтып тұрғандай, бұл мерекеде халықтар бір-бірімен жүздесіп, жолығысып, сәлемін береді. Сондай-ақ Моңғолдың шаған күнінде тойланатын Золгух дейтін дәстүрі ай туған уақыттан болатын ежелгі дәстүр екен. Тек уақыт жиілігінен бір ай кешігіп, ақпан айында тойланып жүр екен. Бұл мереке моңғол халқы үшін де қыс өтіп, көктемнің келген белгісін көрсетіп, жердің жасылға қауышатындығын білдіреді екен. Я, қымбатты көрермен, дәл осылай негізі байқасаң, рыскүл жалпы көктем мезгілі, мерекенің мезгілі ғой. Қай ұлт болсын, қай мемлекетті алып қарамайық, барлығы ішінде көктем мезгілінің алатын орны орасан. Иә, енді басқа да өзге ұлт өкілдері тойлай ма екен дейтін сауал бізді өте қатты қызықтырады. Сондықтан біздің әріптесіміз дәл осыған байланысты зерттеу жүргізіп көрген екен. Ендеше бірге тамашалайық.
Науырыз елімізде атап өтілетін мерекелердің төресі. Халқымыздың терең тарихынан сыр шертетін бұл мерам салт-дәстүрімізді жаңғыртып, өткеніміз бен бүгінімізді сабақтастыруда маңызы зор. Ұлыстың ұлы күнін тек қазақ халқы ғана емес, Азияның өзге де көптеген елдері ерекше құрметпен қарсы алады. Сондықтан да Біріккен Ұлттар Ұйымы бұл мерамды халықаралық мереке ретінде белгілеп, 3 күн бойы тойлау жөнінде шешім шығарған. Бізде бұрда азербайджанлылар çok güzel Novruz bayramı keçirirlər. Buna baxmayaraq bütün burada oxuyan Azərbaycanlı tələbələr, yaşayan Azərbaycanlı insanlar hamısı Novruz bayramına gözəlişən hamısına qatışırlar. Biz çox şad olduq Qazaxıstanda belə bir Novruz bayramı keçirdiyimiz üçün. Türk жұртына таныс мерекені Қарақалпақ жұрты, әзербайжандар, башқұрттар, қырым татарлары, солтүстік Кавказ елі тіпті Қытайды мекен еткен түркі тілдес шағын ұлттар да тойлайды. Барлық елдің үлкен қазанында 7 түрлі қоспадан тұратын көже немесе басқа да тағам түрлері дайындалып, шама шарқы жеткенше той жасап мерекелік іс-шаралар өткізеді. Науырыз мейрамы түркі халықтарына жат емес. Оған дәлел күн мен түннің теңелуін парсылар мехрен деп атап, негізгі мейрам санаған. Ал бұл мейрамды ежелгі гректер патрих, бермалықтар су мейрамы, тәжіктер гүлгардон, байшешек, гүл науырыз, хорезмдіктер наусарджи, татарлар болса нардуган, қырғыздар науырыз, буряттар сааган сара, соғдалықтар наусарыз, армяндар навасарди, чуваштар науырыз ояхы деп түрліше ат қойып айдар таққан. Тамаша бәрекелі дәл осылай түркі мәдениетіне ортақ, енді бір барлығы бірдей болмаса да, осыған ұқсас, осыған іспеттес мерекелер бар екенін көзіміз жетті. Шынымен де бүгінгі күн мереке десе мереке болғандай, аптаның алғашқы күні дүйсенбі күні негізі ауыр күн деп айтып жатады ғой. Бүгін керісінше біз үшін, сіздер үшін мереке күні деп басталған сияқты. Иә, қымбат көрермен, бүгін енді Маңғыстау телеарнасымен тікелей қосылымға қосылсақ, күні ертең біз әулиеталық киелі Жамбылдың телеарнасымен тікелей эфирге қосылатын боламыз. Оны да ескере отырыңыздар. Алдағы бір апта сізбен бізге өте керемет өтетіне біз сөз береміз. Иә, қымбат көрермен, қай-қайсымыз болмасын, шама шарқымызша өзіміздің отбасымызбен бірге дәл осындай керемет көтеріңкі көңіл күйдегі мерекелерді бірге қарсы алайық, өзіміздің жақындарымызға, өзіміздің сүйіктілерімізге уақытты көбірек бөлейік. Бір жастарыңызбен көрісу күні құтты болсын. Жаңа толқын бізбен бірге бір толқында болыңыздар.